Елбасы жолдауындағы аса маңызды міндет сыбайлас жемқорлықты жою, оған қарсы стратегия қалыптастыру. Алайда Ақтөбе өңірінде сыбайласқан көлеңкелі экономика азаймай тұр. Өткен жылы салықтан жалтаратын кәсіпорындар кесірінен бюджетке 60 миллиард теңге шығын келді. Өңірде кірістерін жасырып жалған кәсіпкерлік арқылы қаржыны қолма-қол ақшаға аударып отырған екі қылмыстық топ ұсталып, 16 іс қозғалды. Әзірге мемлекет қазынасына 8 миллиард теңге қайтарылды. Қылмыстық іс мұнай саласының төңірегінде көп. Оларды анықтау оңай болмай тұр. Прокурорлар көлеңкелі экономиканың жолын кесу үшін салық басқармасындағы құрылымдар бірге жұмыс жасау керек деген ұсыныс айтты. Бір заңды тұлға тиісті басқа құрылымдыққа өзін банкрот деп тану үшін құжаттар берген уақытта, бұл құжаттар жалған кәсіпкерлердің жұмысын анықтау бағытында жұмыс атқаратын құрылым басқармаға берілу керек. Олар өздерінің тиісті қорытындысын шығарып, бұл заңды тұлғаның іс-әрекетінде ешқандай жалған кәсіпкерліктер жасалатын фактілер анықталған жоқ деп берілген жағдайда ғана жаңағы тиісті уәкілетті құрылымдық басқарма сотқа кейін барып жүгіну керек, оны банкрот деп тану үшін.